Сәлем достар, менің арнама қош келдіңіздер. Бұл әңгімені ұзақ уақыт ішімде сақтап келдім, қорықтым. Өкінішім мен күмәнімнің ауыртпалығы кеудемді басып, тілімді күрмеп тастады. Енді ғана арада жылдар өткен соң бәрін айтып жүрегімді жеңілдеткім келеді. Балалық шағым балдай тәтті өтті. Үйдің үлкені болған соң ба әке-шешем бар мейірімі мен назары менің мойныма артылды. Әкем мен үшін таудай тірек болса, анам жүрегімдегі жылуым еді. Менен кейін бауырларым дүниеге келді. Бірақ бәрібір менің еркелігім бәрінен асып түсетін. Әкем менің күлкім үшін бәріне дайын еді, жанын беруге әзір еді. Уақыт өте келе мектеп бітірдім. Оқуда озат, тәртіпті, тиянақты болдым. Енді болашақ мамандығымды таңдап, арман болған Алматыға түскім келді. Әкем де анам да менің талабымның жоғары бағалайтын, бірақ бұл жолы ойлары менікімен қабыспады. Алматы алыс, қыз балаға қиын деді анам. Астанада апаң бар, соның жанында тұрасың, көзі тірі қамқор болады. Мен болсам қырсығып өз дегенімнен қайтпадым. Алматы еркіндік, жаңа өмір, жаңа достар, жатақханада қыздармен бірге тұрып өз бетіммен өмір сүруді армандадым. Анаммен біраз уақыт келісімге келе алмадық. Ақыры әкем менің армандарымды аяқ асты еткісі келмей қарсы шықпады. Құжаттарымды Алматыға тапсырдым. Әкем мені өзі бастап алып барды. Алматы қаланың шулы, көліктердің шуы, үйлер биік, бәрі маған ертегідегідей көрінді. Бір сәтке болсын қорқыныш та, күмән да болмады. Армандарым бір қадам жақындағандай еді. Бірақ дәл сол қала, сол көліктердің бірі өмірімді екіге бөлді. Жол апаты, бар болғаны бірнеше секунд. Әкем сол жерде жан тапсырды. Мен тірі қалдым, бірақ өмір бойы аяғым сылтап басқан мүгедек атандым. Бәрі көз алдымда. Әкемнің қолымды ұстап қасымда отыруы, көліктің шық еткен үні. Сол сәттен бері санамда бір ғана сұрақ. Егер анамды тыңдағанда Астанаға кеткенімде бәрі басқаша болар ма еді? Бұл менің тағдырым. Армандардың құны кейде тым ауыр болатынын мен сонда ұқтым. Қазір өмірім жаңа арнаға бұрылды. Әкемсіз, бірақ әкемнің арманын арқалап өмір сүріп келемін. Ол менің бақытты болуымды қалады. Сол үшін мен сүрінсем де қайта тұрып, алға жүруге тырысамын. Неге мен деп қанша рет сұрадым, жауап жоқ, қатты қайғырдым. Уақыт тоқтап қалғандай, жанымнан жақыным кетіп, аяғымнан айырылып, өмірімнің бәрі бір мезетте қара түнекке айналды. Төсекте үнсіз жататынмын, қабырғаға қарап, ештеңе қызықпай. Тамақтың дәмі де, күннің нұры да сезілмейтін. 3 жыл бойы өмірден түңіліп, өзімді тірілік сезіндім. Бірақ бір ұстап тұрған нәрсе тек әкемнің соңғы сөзі. Өмірдегі сынақтарға шыда, бақытты бол қызым. Сол сөзді жедел жәрдем келгенше әлсіреп айтып жатты. Сол сөз менің жүрегіме жалғыз ілінген үміт жібім еді. Анам байғұс күн түн демей мен үшін жүгірді, үмітін үзбеді. Жанымды сақтап қалу үшін жүрегімді емдеуге тырысты. Ем іздеп шаршамады, бірақ нәтиже болмады. Аяғымның бірі қысқа, бірі ұзын, сылтап басып, адамдардың аянышты көзіне қарап үйрендім. Тек анамның көзіндегі үміт ұшқыны ғана күн сайын жанымды қайта жинайтындай еді. Бір күні күнделікті дәрі-дәрмек алуға барған едім. Қаланың бір шетінде орналасқан шағын дәріхана. Қолымда рецептім, басым төмен салбырап тұр. Сол сәтте есік ашылып, ішке бір жігіт кірді. Қарапайым киінген, таза жүзді, жылы қабақты жігіт. Менің жанымнан өтіп бара жатып, есікті ашып, маған сыпайы, сіз бірінші өтіңіз деді. Бір сәтке үнсіз тұрып қалдым. Бұрын-соңды маған жігіттерде осылай ілтипат танытқан емес. Көбісі сылтап басқанымды көрсе, көзін тайдырып, жолын басқа жаққа бұратын. Ал бұл жігіт басқаша еді. Мен күліп жібердім. Жай ғана басымды изедім де, алдымен дәріханаға кірдім. Артымнан ол кіріп, менің жанымдағы орындыққа жайғасты. Дәріханадан шыққан соң сыртқа беттегенімде мені тағы тоқтатты. Кешіріңіз, сізге көмектесуіме бола ма? Қолдағы дәрілеріңіз көп екен. Түсінбей қалдым. Сырттағы адамнан көмек сұрау мен үшін үйреншікті жайт, бірақ жай ғана көмектесу үшін жақындасқан адамдар сирек. Ол дәрілерімді алып аялдамаға дейін шығарып салды. Біз солай таныстық. Оның аты Серік. Ол күні мен үйге басқа адам болып оралдым. Ішімде әлдеқандай жылулық пайда болды. Ұзақ жылдар бойы мұздаған жүрегімді аздап, ерігендей болды. Серік сол күні менімен бірге аялдамаға дейін ғана емес, үйге дейін ілесіп еріп келді. Басында іште бір қорқыныш сезімі пайда болды. Қараңғы түсіп қалған кез, жанымда бұрын-соңды танымайтын жігіт. Әр басқан қадамымды ойланып, жүрегім дүрсілдеп тұрды. Үйге жақындағанда тоқтап,
Өтінемін, қорықпаңыз. Мен сізге жамандық ойламаймын, деді ол асығыс. Сізді ұнатып қалдым. Қай жерде тұратыныңызды білгім келді. Ол сөздерді естігенде жүрегім әлде бір жылы леппен оянғандай болды. Тамағыма бір түйін тығылып, көзіме жас келді. Маған сылтап басатын жарымжан, маған көңіл білдіретін жан табылар деп ешқашан ойламаппын. Әдетте адамдар аяйды, жаны ашығансып қарайды. Ал мына жігіттің жанарында аяныш емес, шынайылық, жылулық бар еді. Менің аяғымның жағдайын көріп тұрсыз ғой, дедім күбірлеп. Ол болса жымиып, мен адамның жүрегіне қараймын. Сіз өте сымбатты, көз тартқан жансыз. Ал кемшілік бұл өмірдің сынағы ғана. Мен намаз оқимын, деді сабырмен. Раббым әр пендесіне әртүрлі сынақ береді. Кейбіріне сырттан, кейбіріне іштен. Бастысы сізде таза жүрек бар. Мен оны сездім. Сол сәтте мен бұрылып теріс қарадым. Қуаныш пен қорқыныш аралас сезім. Іштей қуанғаным рас. Жылдар бойы кеудемде көсексі тартқан әйелдік сезім қайта ояна бастағандай болды. Мен өзімді әлде қайда жеңіл сезіндім. Аяғымда ақау болса да, әлі де адаммын. Махаббатты сезіндіре алатын жан екенімді алғаш рет ұқтым. Көзімнің қиығымен Серікке қарадым. Ол маған қарап, еш жасандылықсыз, сабырлы күйде күлімдеп тұр. Бұл күлкі жанның жылуы еді. Сол күннен кейін бәрі өзгерді. Біздер көп кездеспедік. Ол маған, біздер бұлай жүре берсек, мен сенен айырылып қалатындаймын. Сені жүрегім шексіз сүйеді. Сенің орамал тағып қасымда жүргеніңді қалаймын, деп ұсыныс жасағанда, бұл әлемде менен бақытты жан болмады. Бірақ Серік өзін жетім екенін айтқан. Анам басында қарсы болды. Әдеттегідей мен тағы да ешкімді тыңдамадым. Серіктің ұсынысынан бас тартпадым. Өмір бойы жалғыз өтетіндеймін. Әрі Серікке өлердей ғашықпын. Анам ол жігітпен кездесті де бірден оны ұнатпады. Қызым, бұл жігіт ұнамай тұр. Тіпті сақалының өзі қорқынышты екен. Жоламашы деген сөзіне қатты ренжіп қалдым. Бұл уақытқа дейін Серік менің миымды да, жүрегімді де өзіне бағындырып алған еді. Апа, не деп тұрсыз? Сақал өсіру ер адамның парызы, сақал өсіру сүннет, деп Серіктің айтқанын қайталап мені дінге бір табан жақындаған едім. Бірақ бұл діні басқа екенін әттең кеш білдім. Махаббаттан соқыр болған мен анамды тыңдамай үйден қашып Серікпен бас қосу үшін. Ал жігіті маған тосын сый дайындап қойыпты. Жаным, менің неше жылға арманым еді. Арманым жарыммен Меккеге барып некемізді қию. Меккеде қиылған некеміз мәңгілік адал болады, бақытты боламыз, деді. Мен қатты қуанып, оны құшақтап алдым. Сонымен мен Серіктің қуықтай пәтерінде болдым. Үйден қашқанда құжатымды алғанмын. Сол құжатпен шетелге шығуға Серік өзі құжат дайындап, 10 күн күтіп қалдық. Серік мені әбден сендіріп қойған. Алғаш рет ұшаққа отырдым, керемет сезім. Бірақ біз басқа бағытта ұштық. Серіктің айтуынша солай екен деп сене бердім. Алайда бәрі жалған. Әуежайдан арнайы қымбат қара көлік күтіп алды. Түсінбей мәз болып мініп алдым. Ұзақ жолдан соң ұйықтап кетіппін. Сөйтсем суыма дәрі қосыпты. Әлгі қара көліктің ішінде су беріп еді. Есімді қайықтың ішінде жидым. Түсініксіз тілде сөйлеген еркектер. Қорқайын дедім. Серіктің қолынан қысқан күйі қорқып отырмын. Бір кезде қайық тоқтап, айдала сияқты елді мекенге келдік. Құмнан соғылған үй. Үй деуге де келмейді. Терезелер ашық, қолдан соғылған бір түрлі қора секілді. Ішінде қара киінген, оранған екі әйел мен бет-аузы жүн басқан қап-қара жасы үлкен шал отыр. Түсініксіз диалог болған соң еш себепсіз Серікті ата салды. Ал менің ондай нәрсені кинодан ғана көрдім ғой. Айқайлап есім шығып, Серіктің өлі денесін құшақтап отыра қалдым. Әлгі шалдың қасындағы екі әйел мені сүйреп басқа қора сияқты үйге апарды. Сосын бір әйелді дауыстап шақырды. Ол әйел Қарақалпақстаннан екен. Барынша маған барлығын түсіндірді. Серік мені бұл жаққа құлдыққа келіп саудаласқан екен. Менің аяғымның сылтап басатын көрген әлгі бастық. Сен мені мазақ етіп тұрсың ба? Маған мүгедек қызда келіп, қалай ақша сұрап тұрсың, деп атып тастаған әлгі қалпақ әйел айтқанда өкініштен өзегім өртенді. Бұл аты өшкір қаланың атын айтқым келмейді. Ол елді әлем біледі. Бұл сорақы елде тек мен емес, қаншама қазақ қыздары, әйелдері болды. Кеш батат мені төсекке дайындады. Мен жылап көзім ісіп кеткен. Кешкі әлгі құбыжық көрінетін шал келді. Соның әйелі болыппын. Нешінші тоқалы екенімді білмеймін.
Қарсыласып едім. Ауыратын аяғымды мылтықпен ұрып соқты. Тәнім емес, жаным қиналды. Сол күннен соң құлдықтағы қуыршақ болдым. Солай менің алғашқы некем тозақта қиылды. Бұл елде үнемі соғыс болып тұрады. Көп ұзамай әлгі шалдың өлігі келді. Ол шалдың тоқалдарына талас басталып, әр еркектің әйелі болып жүре бердік. Көнбесең ата салады. Бұл жауыздарға адамды өлтіру түкте қиын емес. Тамақ табу ең қиыны. Тамақ пен су. Сол үшін арыңды сата саласын. Құмның арасынан қураған шөптің тамырын тауып, шайнап тамақ орнына азық қылу үйреншікті жағдай. 4 жылдың ішінде неше мәрте неке қиылды. Мені алған еркектер ажал құшып, әр еркектің қолында зат секілді өтіп жүрдік. Әр еркектің астында мыжылып, талай зорлық болды. Айтудың өзі жеркенішті. Енді өлдім, өмір сүре алмаймын деп жылағанда бізді құтқарып елге келдім. Ол кезде ішімде бала болды. Қанша жыл бала көтермеген мен елге келгенде емханада тексерістен өткенде жүкті болып қалғанымды естіп жылап алдым. Дәрігер жүктілікке 6 ай болған дегенде ішімді 2 қолмен сабалап, өлсен маған керек емессің деп ұра бердім. Олар мені әзер дегенде жұбатып, 2 қолымды кроватқа байлап қойды. Анамны да шақырып алған екен. Байғұс анам жылап құшағын ашып мені сағынғанын айтып жұбатып жатты. Ол баланы өзі асырайтынын айтып әлі де көндіруге тырысып жатыр. Мен көнер емеспін. Өйткені ол бала менің тозақтағы өмірімнің ұмытылмас белгісі сияқты. Байғұс анам тағы қаражат жинап мені психологқа тасумен болды. Қарап отырсам анама тек зиянымды тигізгеннен басқа пайдам тимепті. Кешір шанашым, талай рет қол жұмсағым келді. Бірақ байғұс анам жалынып, мені жұбатып жүргенде босанып алдым. Бейкүнә сәби менің өмірімді өзгертті. Көздері ботадай, кірпігі ұзын, қара торы қыз баланы дүниеге келдім. Туған бойда жетімдер үйіне өткізім келді. Бірақ жүрегім шыдамады. Қызымды да менің азапты өмірімді қайталаса ше, мен сияқты азап көрсе ше. Жоқ, шыдай алмаймын. Көз жасыма ерік беріп, кішкентай қызымды құшағыма басып, мәңгі қорғауға ант бердім. Сол кезде бәрін түсіндім. Мен үшін анам қанша рет қиналғанын. Қазір қызымның әкесі де, анасы да өзіммін. Қызым үшін ғана өмір сүремін. Көшеде хиджаб киіп оранған қыздарды көрсем, еріксіз көзіме жас келеді. Оларды тоқтатып алып, бұлай киініп нені дәлелдемекшісің? Бастысы Аллаға сеніп, ниетің таза болса болды. Кәпірлердің киімін киіп, Аллаға адалмын деу керек емес деп едім. Қап-қара хиджаб кигендерді көріп, сол бір тозақтағы өмірім көз алдыма келеді. Әттең, ол қыздар ештеңе түсінбейді. Ол тозаққа барып келсе, барлығын өздері түсінер еді. Әңгіменің соңы. Арнама тіркеліп, комментарийда өз ойларыңызбен бөлісе кетіңіздер.